Ей, бала, бері келіп кетші. Ал, әке, жұмыс істеп жатырмын мен қорада. Сен осы қорадан шықпайсың. Сен анау Бөгенбайды білесің бе, қырдағы, қыр жақта тұратын? Иә, әке, білем. Оның ұрғашы шешегін анау Ниязбайдың баласы зорлапты. Қойыңызшы, әке. Иә, соны енді сотқа беріп жатыр екен. Е, ешегіне үйленеді екен, е, 5 жылға бас бостандығынан айырылады деп жатыр екен. Ой, обал болыпты ғой. Ол болғанда, балам, сен де че-то қорадан шықпайсың. О, біздің ұрғашы ешек, еркек жоқ, қай жақтан буаз болып жүр екен деп, соны мен бір ойлап қоямын. Сол келініміз ешек болып қалмасын. Ой, жоқ, ей, әке, уже жеті сегіз қодық туып тастаған ғой. А, саған несі керек пе еді? О, жасы тумағаны керек пе еді саған? Сен соған қарағанда ешекті бір бәле қылып жүрсің ау. Жоқ, ой, баба.